Облыс әкімі Ғабез Нұрмұхамбетовтің жұмыс сапары барысында Қазақстан Республикасы премьер-министрінің кеңесшісі Ермек Маржықпаев облыс орталығының маңызды нысандарымен таныстырды. Алдымен облыс басшысы Зеленый Север жауапкершілік шектеулі серіктестігінің жылыжай кешенімен таныстырды. Серіктестіктің басшысы Екатерина Асайонок жылыжайдың қалай жұмыс істейтіні туралы айтты. Жылыжай толығымен автоматтандырылған технологиялық процестерге келетін болсақ, климат, ылғал, жылыту, жарықтандыру өздігінен басқарылады. Біз осындай аймақта орналасқанбыз, сондықтан жылыжайымызда барлық жүйелермен жабдықтауға тура келді. Олардың кейбіреулері оңтүстік жақта қажет емес, ал бізде қыста өте суық, ал жазда өте шуақты және ыстық. Сондықтан біз оңтүстікте де, солтүстікте де қажетті құралдармен жабдықталуымыз керек. Жалпы мұнда жағдай жасалған. Бұдан әрі облыс әкімі Қазақстан Республика премьер-министрінің кеңесшісін «Радуга» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жобаларымен таныстырды. Компания әртүрлі қызметпен айналысады. Мысалға, тамақ өнімдерінен бастап, тазалау және жеке күтім өнімдеріне дейін кең тұтыну тауарларын өндіреді. Қалдықсыз өндірісті құрау отырып, экологияға қосқан үлесіне ерекше назар аударылады. «Римкас Агро» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің фабрикасында қағаз өнімдерін өндіруде Ермек Маржықпаев ағымдағы жұмыспен танысты. Сверху это очищенное оборудование. То есть, переходя одну стадию к другой, то есть бумага это очищается. Соответственно, очистка происходит в основном водой. Всю воду мы аккумулируем. Здесь же у нас есть свои очистные сооружения. Жұмыс сапарының келесі пункты Петропавл жылу электр орталығы болды. Облыс әкімімен премьер-министрдің кеңесшісі әкімшілік корпусқа қазандық цехына, турбиналық цехқа, басқарманың және жаңа түтін құбырын салу орнына болды. Негізгі жабдық 12 қазандық реагенттеріне және 7 турбогенератордан тұрады. Пик у 12 котлов сколько работает? Пик основной состав это 9, на самый пик 10 котлов агрегатных выходим. Один в резерве стабильно 10, так два бывает. Угля самый такой морозный день. Сколько уходит в сутки? В прошлую зиму мы на пике 9200 в сутки. Богатырь. Да, богатырский разрез у нас все. По запасам? По запасам угля на сегодняшний день у нас 196 тысяч тонн. Нормативный запас 136, то есть мы с запасом имеемся в виду. По мазуту нормативный 300 тонн, фактически 502 тонны у нас. Сонда яқы Ермек Маржықпаев түтін құбырын салу барысы меде таныста. Магистральдың құрылысы аяқталды. Қалған жұмыстар сәуір айының қысқы кезеңінен кейін жалғасуды жоспарлап отыр. Дайын ысан 2025 жылдың қыркүйегінде пайдалануға берілуі тиіс. Осыдан кейін жұмыс сапары Петропавл жылу желілері жауапкершілік шектеулі серіктестігіне барумен жалғасты. Күн тәртібінде жылу желілерінің тозуының жоғары пайызы болды. Ну, по сетям у вас тоже, я считаю, надо напрягаться, сделать проекты, а потом уже вместе будем с вами эти проекты продвигать. Разработали ТМ-2, передали в Акимат, в следующий год, вот нам как раз в феврале поддержка 6,5 миллиардов. Когда вы передали? Проект передали в мае месяце этого года. Мае, хорошо, вовремя передали. Жылу желілерінің тозуы бүгінгі күні 77% құрайды. Кәсіпорында барлығы 219 адам жұмыс істейді. Ғабез Нұрмұхамбетов пен Ермек Маржықпаев барған өңірдегі келесі маңызды нысан Масладил жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болды. Бұл кәсіпорын жылына 885 мың тонна дайын өнім шығарады. Мұнда барлығы 700-ге жуық қызметкер жұмыс істейді. Өнімнің негізгі түрлері май, сүт, айран және қаймақ. Это, представьте, 500 тонн продукции каждый день. Реализация у нас по всем регионам Казахстана, у нас свои торговые точки, купы на железных дорогах, свои вагоны. Свои вагоны у них маслоделовцы. И у нас там торговые точки, они распределяют регионам по торговым точкам, магазинам, согласно плану. То есть проблем с реализацией? Нет, самое главное. Нет, проблем с реализацией нет. Петропавл қаласының универсальный көшесі бойында теміржол арқылы салынып жатқан автожол өткелі жұмыс сапарының соңғы пункті болды. Оның құрылысы 2023 жылдың 42-інде басталған. Рабочий поселок, который сегодня есть. Жұмысшы шағын ауданындағы ескі көпір қазір апаттық жағдайда. Сондықтан бүгінде бұл жобаны Айдарбек Сейпілұлы бастаған болатын. Өткен жылдан бастап бұл жобаның құрылысы жүріп жатыр. Келесі жылы құрылысын аяқтау жоспарлап отырмыз. Жобаның жалпы құны 5,3 миллиард теңгені құрайды. Бұл нысан жол өткелін едәуір түсіруге және жүк көліктерінің ағынның бағыттауға көмектеседі. Бұл ретте қала тұрғындарына қолайсыздық туғызбай қолданыстағы көпірді күрделі жөндеу мүмкіндігі пайда болады.